И барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Нұршилаш арнасы. Және де, достар, біз көп болды, біз өзіміз қауышпай кеткенімізді, және де мен сіздерден кешірім сұраймын. Көп уақыт видео шықпады, даже бір айдай болып қалды ма или жоқ, бір айдай болмады, білмеймін, әйтеуір өздеріңіз көресіздер. Және де кешірім сұраймын ол үшін де. Және де бүгін менің видеом обзор аккаунтта болайын деп тұр. Бұл аккаунт және де менің аккаунтым, бұл мен алдым. Және де бұл аккаунт енді менікі, бұны сатып алған болатынмын. Өте керемет аккаунт, өздеріңіз бағасын беріңіздер. Обзор аккаунттың соңына дейін көріп болғаннан кейін бағасын беріп кетесіңдер деген ойдамын. Ал біз видеомызды бастаймыз. It's that hate, boy. Және де ең бірінші персонаждарды көрсетіп тастайын сендерге. Персонаждарда менде барлығы бар, тек төрт ақ персонаж жоқ: Стефи және Альваро, Р 24, Антонио. Бұлар маған ешқандай керегін тигізбейді деп ойлаймын. Альваро маған вообще керек емес. Ой, короче, сондай. Міне, барлық персонаж, тек қана төрт маған керексіз персонаждар жоқ. Өте керемет бұл аккаунт деп айта аламын. Және де енді сіздер киімді көрсете салайын сіздерге. Және де бас киімдерді сразу көрсетіп тастайын. Міне же, мастер Иньян бар, достар, өте керемет, маған ұнайтын. Және де өздеріңіз де білетін шығарсыздар бұны, баяғы, баяғыда емес енді, жақында болды уже. Одан кейін және инкубаторлар болды, бірақ бұл инкубатор, осы инкубатор үшін де алғаным, алғаным, походу, осы инкубатор үшін де алғаным болу керек. Және де міне, маскаларды көріп тұрсыңыздар өздеріңіз, былай көрсетіп жіберейін мен. Және де міне, маскалар былай слишком топово деп айта алмаймын енді, бірақ былай ойнауға өте керемет аккаунт. Оружие және осы, достар, және де мынау, мынау, мынау және де мынау, достар, иә, осы. Және де мынау тегін халяваға берген осыны. Так, мынаның барлық полный наборы бар, мынаның да полный наборы бар. Мына халявалар, мынау бәрі халява. Мынау, походу, бір нәрсе, білмеймін. Мынау сегізінші сезонның золотасы, короче, мастер деген бұл бала. Міне, костюм бар, өте керемет. Бұл костюмнің басы жоқ болады. Міне, достар, өте керемет, қараңдаршы. Міне, мынау бар, өте керемет. Штаныларын тез тез көрсетіп жіберейін. Мынау техниканың штанысы бар, өте керемет. Осы пуховиктің штаны және мына штаны бар, осындай штанишкалар бар. Және де мынау кроссы бар, мынау кроссы өте керемет кроссы. Және де мынау халява, мынау бар, достар, навсегда. Және де мыналар бар, и қызға үшеуі бар. Ары қарай менде расходникаға келетін болсақ, және де, достар, мен расходникке де айтып отқан болатынмын. Осы расходник екі мынандай магический болып, және де өздеріңіз көріп отырсыздар, міне, мынандай, мынандай, короче, халявалар ғой мынаның бәрі. Не, солай заттар, набор. Лутбокста да, мына лутбокста бар, бірақ бұның бәрі менде навсегда бар, бұл тұра берсін деп тұрғыздым. Мынаны нормально киіндіріп қоя салайын енді, біреу жетіп қарағанда. Так, короче, осылай тұра берсін мынау, былай, ой, осылай, короче, нормально. Енді коллекцияға кіріп кететін боламыз. Коллекцияда бізде фондар сіздерге қызық емес болу деген ойдамын, аватаркалар да қызық емес, лутбокстар, иә. Міне, міне, лутбокстар және де білетін рюкзактар, парашюттар. Және де міне, доскалар, өте керемет доскалар бар. Бұл пропусктардың доскалары, яғни және катаклизм, МК катаклизм, өздеріңіз білетіндей. Және мыналар, мынау неге екенін білмеймін. Осы видеоны осы аккаунт мен алған бала көріп отырсаң, мынау рюкзакты неге алдың, дракон рюкзакты алмай? Соны түсінбедім мен, білмеймін, алмай кеттім соны. Және де оружиеға келіп отырмық. Міне, мынау бар, АК-дан төрт АК бар, мына екеуі нормально, қалған нормас. Және мынау бар, мынау бар, мынаны кесіп қоя салайық. Және де шақырмай тұр. Және де мынау бар, өте керемет скар купидон, өздеріңіз білетіндей, көбісінде бар, көбісінде жоқ. Және де инкубаторда қызыл М40. Және де мынау бар, өте керемет, бұл да әдемі, но бірақ мен жүремін, бұл урон емес, уронмен точность береді. Сковорода, не, мынау СКС, граник, ол механический граник бар. Және де ФАМАС XM8, өте керемет, маған ұнайды қатты. Және де мына жақта мынандай М 94-тен пропуск және де екі пополнение берген катаналар бар. Мынау катана өте керемет, ауф катана, маған қатты ұнайды. Мынау да ауф катана кезінде, бірақ мынау әдемі деп ойлаймын. Және неше түрлі бомбалар және мынау стенка. Транспортқа келетін болсақ, мына мотоцикл бар, мотоцикл бар, өте керемет. Бұл да баяғыда да ала алмай жүретін едік, қазір магазинге шығарып, бәрі алып. Және дрончик бар, өте керемет. Мынау бар, угроза. Және де осы жарайды, мынау угрозаны тағып қоя салайық былай. Және де өздеріңіз білетіндей, бұл жерлерде, міне, короче, осындай. Және де мынау бар, пиратский флаг. Және де мынау бар, мынау бар және де мынау бар, пропуск. Өте керемет деп ойлаймын. Сіздерге питомецті көрсетіп сендерге жиі. Міне, питомец бізде вида выдра бар, выдра. Және де мына екі панда мен мынандай дракон дейтін, аты не еді, ит, короче, ит дей салайық. Және де осымен біздің видео аяқталды деген ойдамын. Сендерге осы аккаунт ұнаса, обзор аккаунт ұнаса, лайктарыңызды басып, прям ауф деген комментарияларыңызды қалдырып кетіңіздер. Ал біз осы видеоны аяқтаймыз. Сенімен бірге болған мен, Нұрсилаш каналы. Ал пока, пока, чао. Yeah.